Саламатсыздар ма окуучулар, 9-чы сынып алгебра китабынын 3-түн 2-чи эсебин чыгарабыз. Төмөндөгү тизбектердин алгачкы 5 мүчөсүн жазыңдар деген эндеше жазабыз. 3-түн 2-чиси 1-чи эсеп. Бизге берилгени а эн тең болот 2-нин эн даражасы кошулган 1 бөлүнгөн 2-нин эн даражасы. 1-чи мүчөсүн жазуу үчүн биз а1 деп эннин ордуна 1-ди коебуз. 2-нин 1 даражасы кошулган 1 бөлүнгөн 2-нин 1 даражасы тең болот. 2-нин 1 даражасы ол бизде 2 кошулган 1 бөлүнгөн 2-нин 1 даражасы 2 тең. 2-ге 2 деп 1-ди кошотун болсок 2 бүтүн 2 деп 1 болот. Келеси бизде а2-ни табатын болсок 2-нин эннин ордуна 2-ни коебуз. 2 даражасы кошулган 1 бөлүнгөн 2-нин 2 даражасы эннин ордуна 2-ни коюп жатырбыз, я? 2-нин 2 даражасы ол бизде 4 кошулган 1 бөлүнгөн 2-нин 2 даражасы 4. Өз ара кошотун болсок 4 бүтүн 4 де 1. Келеси биз 3-чү мүчөнү табуу үчүн 2-нин 3 даражасы кошулган 1 бөлүнгөн 2-нин 3 даражасы тең болот. 2-нин 3 даражасы ол бизде 8 кошулган 1 бөлүнгөн 2-нин 3 даражасы ол бизде 8 тең болот. 8-ге 8 де 1-ди кошотун болсок 8 бүтүн 8 де 1. Келеси бизде 4-чү мүчө а4 тең болот. 2-нин 4 даражасы 2-нин 4 даражасы болот. 2-нин 4 даражасы ол бизде 16 кошулган 1 бөлүнгөн 16 тең болот. 16-дан 1 16 бүтүн бар алдыда, я? 5-чү мүчөсүн жазайык. Тоскан сай жогору көтөрөйүн мен. А 5-чиси тең болот. 2-нин 5 даражасы кошулган 1 бөлүнгөн 2-нин 5 даражасы. Биз эннин ордуна 5-ти коюп жатырбыз, я? 2-нин 5 даражасы ол бизде 32 болот. Кошулган 1 бөлүнгөн 32, 32-ге 32 деп 1-ди кошотун болсок 32 бүтүн 32-ден 1 болот. Вот мине осылай чыгарабыз 1-чи эсепти. Келеси бизде 2-чи эсеп. X-тин n даражасы тең болот. 3n квадраты кошулган 2n кошулган 1. 1-чи мүчөнү табуу үчүн n-нин ордуна 1-ди коебуз. x 1 тең болот. 3 көбөйтүү 1-дин 2 даражасы кошулган 2 көбөйтүү 1 кошулган 1 тең. 1-дин 1 даражасы ол бизде 1 болот, я? Ягъни 3 пен 1-ди көбөйтөмүн 3. Келеси 2 мен 1-ди көбөйтөмүн 2. Мына жерге жазайын. 3 көбөйтүү 1-дин 1 даражасы 1 ол бизде. Кошулган 2 көбөйтүү 1 кошулган 1 тең. 3-тү 1 мен көбөйтөм 3 кошулган 2-ни 1 мен көбөйтөм 2 кошулган 1 тең болот. 3-ке 2-ни кошсом 5, 5-ке 1-ди кошсом 6. Келеси бизде x2-ни табабыз. x2 тең болот. n-нин ордуна 2-ни коебуз. 3 көбөйтүү 2-нин 2 даражасы кошулган 2 көбөйтүү 2 кошулган 1 тең. 3 көбөйтүү 2-нин 2 даражасы ол бизде 4 кошулган 2 көбөйтүү 2 кошулган 1 тең. 3-тү 4 пен көбөйтөмүз 12 кошулган 2 мен 2-ни көбөйтөмүз 4 кошулган 1 тең. 12-ге 4-тү кошсоңуз 16, 16-га 1-ди кошсоңуз 17. Келеси бизде 2-3. n-нин ордуна 3-тү коебуз. 3 көбөйтүү 3-түн квадраты кошулган 2 көбөйтүү 3 кошулган 1 тең. 3 көбөйтүү 3-түн квадраты 9 кошулган 2 мен 3-тү көбөйтөмүз 6 кошулган 1 тең. 9-га 6-ны кошсоңуз 15, 15-ке 1-ди кошсоңуз 16. Келеси бизде 4-чүсү. 3 көбөйтүү 4-түн 2 даражасы кошулган 2 көбөйтүү 4 кошулган 1 тең. 3-тү көбөйтөмүз 4-түн квадраты 16 кошулган 2 көбөйтүү 4 кошулган 1 тең. Мына жерде мен жазайын булай. 3 пен 16-ны көбөйтөмүз 48 кошулган 2 мен 4-тү көбөйтөмүз 8 кошулган 1 тең. 48-ге 8-ди кошсоңуз 56, оган 1-ди кошсоңуз 57. 3-чү эсепке карайык, мен сал чаталасып кеттим. Мына жерде 3 менен 9-ды көбөйтөмүз, я? 27 болот. 27 мына жерге мен жаза салайынчы, булай. 27 кошулган 6 бар, кошулган 1 бар. 27-ге 6-ны кошсоңуз 33, оган 1-ди кошсоңуз 34.
Вот, келесі бізде 5-ші мүше. Тең болады 3 көбейту 5-тің квадраты қосылған 2 көбейту 5 қосылған 1 тең 3 көбейту 5-тің квадраты 25 қосылған 2 көбейту 5 қосылған 1 тең 3-ті 25-пен көбейтемін 75 қосылған 2 мен 5-ті көбейтемін 10 қосылған 1 75-ті 10-ға қосам 85 оған 1-ді қосам 86. Вот міне осылай 5-ші мүшегімізді таптық. Келесі 3-ші есеп. 3-ші есепті жазайық мына жерге. А ен дейді, және де еннен бір берілген, я, ен егер де мына жерде жұп болса дейді, жұп. Екіншісі ен азайту 1, ен. Бұл жердегі еніміз тақ болса дейді. Вот енді біз қайтеміз осыны шығарамыз. Енді бірінші жағдайда біз еннің орнына жұп сандарды алайық. 2-ні аламыз, 4-ті аламыз, 6-ны аламыз, 8-ді аламыз, 10-ды аламыз, иә? Еннен 1 дегеніміз ол бізде жұп санды алатын болсақ, А1-іміз, бірінші мүшеміз 2-де 1 болады. А2-ші мүшеміз ол бізде 4-те 1 болады. А3-ші мүше ол бізде 6-да 1 болады. А4-ші мүше ол бізде 8-де 1 болады. А5-ші мүше ол бізде 10-нан 1 болады екен. Келесі. Келесі бізде тақсан деп қарастырамыз. Яғни 1 бар, 3 бар, 5 бар, 7 бар, 9 бар. Еннің орнына 1-ді қоямыз, е? А1-шісі ен. 1-ді қоямыз еннің орнына. 1-ден азайтамыз 1-ді бөлінген 1. Бірден бірді азайсақ 0, 0-ді бірге бөлетін болсақ 0. А1-іміз 0-ге тең. Келесі А2-ні табайық. Еннің орнына 2-ні қоямыз. 2-ден азайтамыз 1-ді бөлінген 1. 2-ден 1-ді азайсақ 1, 1-ді бірге бөлсек 1. Бұл бізде 2-ші мүше. Келесі 3. А3-ті табамыз. Еннің орнына 3-ті қоямыз. 3-ден азайтамыз 1-ді бөлінген 3. 3-ден 1-ді азайсақ 2. 2-ні 3-ге бөлеміз. 3-те 2 ол бізде 3-ші мүше. А 4-ші мүшені табатын болсақ, еннің орнына 4-ті қоямыз, 4-тен 1-ді азайтамыз, 4-ке бөлеміз. Яғни 4-тен 3 бұл бізде 4-шісі. Енді келесі 5-шісін жасайық. Сәл тасқаны көтер жіберейін. А 5 тең болады, еннің орнына 5-ті қоямыз, 5-тен азайтамыз 1-ді бөлінген 5. 4 бөлу 5, яғни 5-те 4. Осылай біз алғашқы 5 мүшені жаздық. Енді 4-ші есебімізді шығарайық. 4-ші есепті де дәл солай алғашқы 5 мүшені жазамыз. С ен тең болады. 2 ен азайту 1 бөлінген 2 ен қосылған 3. С 1-ді табамыз, яғни еннің орнына 1-ді қоямыз деген сөз. 2-ні көбейтеміз 1-мен азайтамыз 1 бөлінген 2-ні көбейтеміз 1-мен қосылған 3. 2-ні 1-мен көбейтем 2, 2-ден 1-ді азайтам 1. 2 мен 1-ді көбейтем 2, оған 3-ті қосам 5. 1-ші мүше ол бізде 5-тен 1. С 2-ні табайық. 2 көбейту, еннің орнына 2-ні қоямыз, азайтамыз 1. 2 көбейту 2, қосылған 3. 2 мен 2-ні көбейтем 4, 4-тен 1-ді азайтам 3. 2 мен 2-ні көбейтем 4, 4-ке 3-ті қосам 7, 7-де 3. Келесі 3-шісі. 2 көбейту, еннің орнына 3-ті қоямыз, азайтамыз 1. 2 көбейту 3, қосылған 3. 2 менен 3-ті көбейтеміз 6, 6-дан 1-ді азайтамын 5. 2 мен 3-ті көбейтемін 6, 6-ға 3-ті қосам 9, 9-да 5. Келесі С 4-ті табатын болсақ, 2 мен көбейтеміз 4-ті азайтамыз 1. 2 мен 4-ті көбейтеміз 3-ті қосамыз. 2 4-ім 8, 8-ден 1-ді азайтсақ 7. 2 4-ім 8, 8-ге 3-ті қосақ 11. Келесі С 5-ші мүше. 2 көбейту, еннің орнына 5-ті қоямыз, азайтамыз 1. 2 көбейту 5, қосылған 3. 2 мен 5-ті көбейтеміз 10, 10-нан 1-ді азайтсам 9. 2 мен 10-ды көбейтеміз, 5-ті көбейтеміз 10, 10-ға 3-ті қосамыз 13, 13-те 9. Вот міне осылайша біз қайтеміз алғашқы 5 мүшемізді табады екенбіз. Келесі бізде 5-ші есеп. Жазайық мына жерге. Б ен тең болады.